иелері оңтүстіктен бастаймыз. Олай болса қақпадан бірінші нөмірде Артем Панца, ол команда капитаны. Арғарай қорғаушылары жоқ, бұл жолы қақпаға бағытталған соққы қорғаушыларға тиіп кері қайтты және баспен бағытталған. Елбектің соққысын қайталап көрсету керек. Тамаша, міне Абдукахаровтың бойы анау айтқандай бір еді. Оңтүстік алыстан бағытталған соққы, бірақ барының бірі алға ұмтылған сәт және ой-ой-ой-ой-ой. Қайталап көрсетуде, міне жеңістің шабуылы, көріп тұрсыздар қорғаушылар негізді. Және бұл жолы пас берді. Соққы көрдік және Буриев тәртіп бұзған, ал бұл Оралхан Құлмұраттың соққысы. Ойластырғаны жақсы болды, бірақ сәл ғана орындау шеберлігі жетпеді. Өте оңай қағып алды және асықпады ол. Әріптестерінің ашылған сәтін күтті. Ақтанға пас берді. Ақтан қателік және мүмкіндік бар, бұл жолы соққы және гол соғылды. Есеп ашылды қазір. Оралхан Құлмұрат. Міне, айттық қой. Бүгін 100% гол көреміз дедік және Оралхан Құлмұрат 16 жастағы ойыншы. Осыған дейін 2 ойынға қатысқан. Сол алат. Алихан жақсы көтерді және оңтүстік мүмкіндігі бар. Қақпа бос қалған сәт. Соққы және гол! Есеп 2-0. Міне алаң қожайындары оңтүстік командасы осы ойындағы екінші голдарын соқты. Тамаша, бұл қорғаушы Армат Қалдарбек. Қорғаныста өте жақсы ойнады. Бірнеше мәрте құтқарды командасын. Бірақ қазір тек қана қорғаныста сонымен қатар шабуылда да ойнай алатын дәлелдеді. Ол соққы бағыттай алады және қандай соққы, міне сол аяғымен алыс тоғыздықтырын және Абдукахаров ортаға ойысты. Командасы алда келеді. Бұл Абдукахаров бағыттаған соққы еді. Қақпа бағанасының жанынан өтті. Доп ортаға жетті және соққы бағыттау керек. Минутта басталды. Ал бұл Алихан Әлидің соққысы бірнеше ойыншыдан қалай өтіп кетті? Өте оңай өтті, бірақ соққысы смедік. Доп әліде алаң қожайындарында және Абдукахаров бағыттаған соққы. Жаңа шабуыл бастау керек қазір. Оңтүстік Абдукахаров соққы бағыттайды. Тағы да биік ұшты. Бірден прессингке барды. Қысым көрсетуде. Сондықтан енді жеңіс жігіттеріне қорғаныстан үштік орындайды. Және Айбұлағына пас берді және баспен соққы көрдік. Есеп 3-0. Алихан Әли командасының осы ойындағы 3-ші голын соқты. Бірінші таймда Алихан Әли жеңуде. Қайталап көреміз. Бұрыштама жақсы орындалған. Тура Алиханның басына келді бұл жерде доп және Алихан Әли көп ойланбастан қақпаға әдем соққы жасап есепті ұлғайтты. Әзірге жеңістің еңсіге қазір Айтоба Темірлан Ермек өзі теуіп көрді. Қандай жойқын соққы, бірақ қақпаға дар. Екі ұжымды салыстырсақ Оңтүстік академиясы деп аталады. Міне атауынан ақ түсінікті. Сондықтан бұл маусымда ел біріншілігінде нақты айтсақ қазір шабуылдан кейін жалғастырамыз. Алихан Әли деді. Алихан пас берді және Сырым Ербол. Қайталап көреміз. Міне төрешінің жалауы көтерілген негізі, бірақ бұны ойыншылар тым кеш. Абдукахаров жақсы алдап өтті. Темірлан Ермек бағыттаған соққы. Ойыншы алмасады бұл жолы алаң қожайындар сапында. Ал бұл оңтүстіктің тағы бір жақсы мүмкіндігі.
Абдукахаров берген пас еді, бірақ Темірлан Ермек тепкен допты Әрсен Серкқали кеп шығып отыр. Даниал ол қорғаушы. Бүгін міне Мержан Асқаров та қорғаныс шебінде сәтті ойнады. Майтанов қателесті және соққы болды. Есеп 4-0. Алихан Али осы ойындағы екінші голын соғып, дубль авторы атанды. Міне Оңтүстік академиясының қайталап көрелікші міне. Қақпашы Алинұрға берді және Алинұр Майтанов үш ойыншының ортасында қалды. Оның басқа амалы болмады. Не істейді басқа? Басын көтеріп қалғанда Оңтүстік жігіттер оған қысым көрсетіп допты тартып алды және Алихан Али 4-ші гол соқты. Даниал Сейтов алға жақсы асырды және соққыны да алыстан теуіп көрді және 5-0. 5-0 және күтпеген тұстан Оңтүстік командасы гол соқты. Бұл Темірлан Ермек. Әдем соққы, шыны керек, тіпті бұл соққыны менің өзім күтпей қалдым. Қақпашыны бұлай қойып, нүктесін қойдым. Есеп 5-0. Темірланға қарсы ешкім ұмтылмады, ешкім оның алдын жапқан жоқ және Ермек бұл сәтті пайдаланып қақпаны дәл көздеді. Команда ол Қазақстан футбол федерациясының академиясы. Қазір тағы бір соққы қайтарды қақпадағы бала. Әдем соққы көрдік. Бірақ міне Серік Абдукахаров соққы, бірақ мүлде мардымсыз болды.